21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. 2013 жылдан бері Қазақстанның барша өнер мәдениет қызметкерлері кәсіби мерекесін дәл осы күн атап өтеді. Еліміздің рухани дамуына және мәдени мұрамызды дәріптеуге үлес қосып жүрген шығармашылық адамдарына кәсіподақ ұйымы айрықша ілтипат пен құрметтің белгісін көрсетті. Оларға Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі және Қазақстандық салалық мәдениет, спорт, туризм және ақпарат қызметкерлерінің кәсіптік одағының марапаты табысталды. Өнер иелері мәдениет саласының үздігі мәдениет майталманы медалімен құрмет грамоталарына ие болды. Саладағы жасап жатқан азаматтардың еңбектері халыққа деген өте үлкен. Шымкент қаласындағы барлық өнер саласындағы жаңа мәдениет саласындағы спорт және ақпарат саласындағы азамат мазарсыз біздің кәсіподақ мүшесі болып табылады. Басым көпшілігі қазақтың өнер мен мәдениет саласының тарихы терең. Ол ақылым заманнан келеді, біздің ата дәстүр саламыз, біздің салт дәстүріміз. Бұл өте үлкен құндылық. Соны сақтап келеді, азамат пен азаматшыларға өз еңбектерінде талмай қызмет жасасын, отбасыларына амандық болсын. Әуесхан Есенжолов мәдениет саласының ардагері. Ол өресі биік мамандықта табжылмай 45 жыл еңбек еткен. Еңбегі ескерусіз қалмай Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткер атанды. Кәсіби мерекесі қарсаңында да құрмет тұғырынан көрінді. Айлығы төмен болса да халықтың алдында ерекше көңілменен ашы жарқын бонусменен қызмет етіп жүрген жандар. Сондықтан олардың арнайы күндер белгіленіп, әйтеуір тойланып марапатталып, ол адамның еткен еңбегінің бағалау деген сөз. Адам есейгеннен кейін біздер ардагерлер әсіресе кісілік үйінде қариялық сөз сөйлеп, ақсақалдық бата беріп, жастарға тәлім тәрбие беруде үлкен жақсы қасиеттер көрсетіп жүрсе, ол азаматтардың сол бақыты деп есептейміз. Мәдениет ұлттың бейнесі, рухани болмысы, жаны, ақыл ойы мен парасаты. Бұл күні мәдениет саласының майталмандары жыл бойы атқарған жұмысына ой жүргізді. Ұлттық мәдениетімізді насихаттап, рухымызды ұлықтап, руханият саласына еңбек сіңген сала қызметкерлері үлкен құрметке лайық. Өнерін сүйген, өнерпазын мәпелеген елдің мәртебесі қашанда биік болмақ, дейді ұйымдастырушылар. Дидар Өмірзахова, Мұрат Адинаев, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.